Аймақтағы шаруалар енді жер жыртып, мал азығын іздеп бас ауыртпайды. Өйткені бүгін өңірде ашылған жемшөп цехі төрт түлігіне қажетті дәрумендер өндіреді. Әлгі гидропоника әдісімен құнарлы әрі қарашаға да қол жетінді, дейді цех жетекшілері. Жамбылда жаңадан бой көтерген зауыттың қауқары мен қызметі жайлы келесі бейнематериалда. Жаңадан ашылған жемшөп зауыты заманауи құрылғылармен толық жабдықталған. Яғни цехтағы негізгі жұмыс күші автоматтандырылған. Тың технологияның бір шаршы метрінің өзі жасыл желектің 20-25 келісін құрап, мүйіздері қараны күні бойы азықтандыруға жеткілікті. Ал сүт өнімділігі 30-40% өссе, майлылығы 3-4% дейін артады. Бұл өз кезегінде төлдің 800-ден 1,5 грамм салмақ қосуына да сеп. Қазіргі күні цех толығымен жарықтандырылған және мұнда 12 азамат тұрақты жұмыспен қамтылған. Енді бәрі жаңа технологияның көмегімен әзірленбек. Негізгі ұрықтар қазіргі кездегі бізде бар аппарат, суыратын аппарат. Суырып тазаланғаннан кейін 12 сағатқа бөктіруге қоямыз. Мұнда химиялық қоспалар ешқандай қосылмайды, себебі бәрі таза өнім. Бірақ адам азанда келіп гидропониканы көріп, бөктірген гидропоника, бір күн дайындаған гидропониканы өзінің подоны бар, посудасы 40-60, соған 1 кило 400 жанагаларым салады. Себебі 1 килограмм ылғалдылығы бар, ылғалдылығы бізде 40-45% дейін. Сонда біз 1 кило 420 салғанда ол құрақта есеппен 1 кило болып есептеледі. Сол өнімнен біз таза өнімнен 8-10 килограмм өнім аламыз. Мұндағы гидропоникалық әдіс арқылы дайындалған өнімдер арпа дақылдарымен пара-пара. Тіпті жасыл жемді пайдаланған шаруалар түрлі ветеринарлық аурулардан біржолата құтылады. Осылайша зауыт ауыл шаруашылығы өнімдерін молайтып, сапасын арттыру мен мал шаруашылығын дамытуда бәсекеге қабілетті өнімдерді өндіруде жақсы нәтижеге қол жеткізеді. Енді пайдасын айтатын болсақ, ол жерде жаңағы ең бірінші мынау өндіріліп жатқан біздің өңірімізде, білесіздер, мынау арпа бидай өзімізге шыны керек айтқанда қазір түгелмен жетпейді, қамтамасыз етіп отырмыз. Сондықтан егер де мынау гидропониканың арқасында мынау 1 килограммнан 1 килограмм бидай арпадан 8 килограммнан қорым алып отырсақ, ол бізге мысалы тез арада мынау қамтамасыз етуді мүмкіндік береді. Одан кейін пайдасы жаңағы мынау сүтті бағыттағы сиырлар, бізде фермалар қазір 30-дан жуық фермалар бар, 50 бастан жаңағы сүт тауары. Одан кейін жаңағы әрбіреу үйді бордақылап жаңағы одан кейін сүтті бағытта сиырлар өсіріп жатқан шаруашылықтар, жаңағы жеке қосалқылар өте көп. Алдағы уақытта серіктестік гидропоника технологиясын қолданып отырып, облыстағы шаруашылықтарда гидронды құрылғымен жабдықтауды көздеп отыр. Қазіргі күні аймақта аталған әдіске құмартқан кәсіпкерлер де көбейіп келеді, дейді мамандар. Дархан Бақытбек, Дулат Шықпанбетов, Жетшет Ньюс.